12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, эфирде Аптақпарат, студияда Иман Нұрмағанбет. Осы аптаның маңызды жаңалықтары мен өзекті тақырыптарын назарларыңызға ұсынамыз. Осы апта Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдығына арналған дүбірлі тоймен есте қалмақ. Мерейтой Ақтаудағы жаңа тарихи өлкетану музейінің ашылуымен басталды. Рухани ордаға Әбіш Кекілбайұлының есімі берілді. Салтанатты шараға Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, абыздың жары Клара Жұмабайқызы мен елімізге белгілі ақын жазушылары қатысты. Олардың қатарында бірнеше елден арнайы келген қонақтар да бар. Мәдени орталықтың дәл алдына заңғар жазушының ескерткіші қойылды. Еңселі ескерткіш бүкіл саналы ғұмырын, еселі еңбегін туған халқына бағыштаған, ардақты перзентіне деген иісі қазақтың шынайы көңілі. Бұл той бұрынғыдан өзгеше. Себебі халқының теңдесі жоқ сүйікті ұлы, ардақты перзенті Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдығына арналған. Құрметте, қошеметте зор. Мерейтойдың мәңгі қалар естелігі, заңғар жазушының тас мүсіні. Міне алғашқы гүл шоғыда қойылып, естеліктер тиегі ағытылды. Елбасына шүкір ай, осында қазақ көбірек болса екен деп, Әбіш аға ризашылық білдіруі тегін емес. Зиялы қауым оған айрықша құрмет көрсетіп, қазақтың таңдайы деп атады. Әбіш Кекілбайұлы, Қазақстанның еңбек ері, атағына ие болған тұңғыш қаламгер. Әбіш ағамен парламентте әріптес ретінде етене араласып, ерекше сыйластым. Әбіш Кекілбайұлы, тәуелсіздігімізді қорғауға және нығайтуға атсалысқан аса көрнекті қоғам қайраткері. Әбіш Кекілбайұлының есімі берілген су жаңа ғимарат. Облыстық тарихи өлкетану музейіндегі Әбіш залының жәдігерлері енді осында тұр. Келесі жылы музей экспонаттары толығымен көшіріледі. Ал президент тарту еткен ұлы Абайдың картинасы бүгінгі күннен естелік болып қалмақ. Бүгінгі шаралар ыстық ықылас, ізгі тілектермен көмкерілді. Әркім жеріне, еліне жақсы болсын дейді ғой. Соған мен қуанып тұрмын. Мына үйін салып жатыр, ескерткішін салып жатыр жер жүрге. Қызылордадан келіп тұрмын. Әбіш ағаның 80 жылдығы жақсы болып өтті. Халыққа, елге, үлкен басшыларға бәріне көп-көп рахмет. Аса зор мәдениетті адам еді. Сонымен қатар отан сүйгіш, мемлекет сүйгіш, ел сүйгіш, патриот адам болатын. Кітаптар қоры да тау тұлғаға арналған жаңа басылымдармен толықты. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Аптақпарат. Мерейтой аясында абыз тұлға Әбіш Кекілбайұлы дүниеге келген қасиетті топырақ Оңдауылында мешіт ашылды. Имандылық үйі ауыл азаматтарының бастауымен, халықтың қолдауымен бой көтерген. Бұл Маңғыстаудағы осымен 35-ші мешіт. Салтанатты шарада алыстан арнайы келген қонақтар ең алдымен аяна ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Одан соң Әбіш Кекілбайұлы атындағы мектеппен танысты. Алаштың абызы Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдық мерейтойы туған жерінде де кең көлемде аталып өтті. Зиялы қауым өкілдері алдымен Қамыспай ата қорымына барды. Мұнда жерленген Әбіш Кекілбайұлының анасы Айсәуле Жұмабайқызы мен баласы Әулет Әбішұлы және ағасы Мұқыр Ниязұлына Құран бағыштады. Содан соң жиналған қонақтар ауылдың кіреберісінде орналасқан Аяна ескерткішіне келіп гүл шоқтарын қойды. Мемориалды кешен аналардың құрметіне Ұлы Отан соғысына аттанып оралмаған жарларын күткен әйелдердің символикалық бейнесі ретінде Әбіштей дананы дүниеге келген Айсәуле анаға арнап тұрғызылған. Әбіш ағамыздың мынау тойы міне бүгін емес, бүгін үшінші күн дүбірлеп өтіп жатыр.
осы топыраққа аяғымыз табанымыз тигелі, міне, халықтың, елдің махаббатын көріп атырмыз, ұшан теңіз, лебіз білдіріліп атқан. Бұл да болса біздің Әбіш ағамыздың, ол қазақтың ғана Әбіші емес, Маңғыстаудың ғана Әбіші емес, қазақтың ғана Әбіші емес, Алталаштың ғана Әбіші емес, бүкіл әлемнің Әбіші екенін дәлелдейді. Меймандар Әбіш Кекілбайұлы білім алған оңды орта мектебінде болып, білім ордасының тарихымен танысты. Арнайы ұйымдастырылған шараларды тамашалады. Облыстық Абыз аға Әбіш байқауының үздіктері марапатталып, облыс әкімінің 100 000 теңгелік стипендиясына ие болды. Не бүгін Абыздаға Әбішаға байқауының марапаттау кеші өтті. Мен сол байқаудың жасақын номинациясына қатысып, бірінші орын иегері болып, әкімнің шәкіртақысына ілінгеніме өте қуаныштымын. Өте керемет болды, алғысым шексіз. Әбекең қазақ халқы барды, Әбекеңнің аты, артында қалған хаты өлмейді, өшпейді. Әбіш Кекілбайұлының тойы, жалпы әдебиеттің тойы, бүкіл халқымыздың тойы. Өйткені Әбекеңнің қазақ әдебиетіне қосқан үлесі тек қана біздің ұлттық әдебиетімізге емес, жалпы әлем әдебиетіне өзінде көркемдік ойыменен, қайталанбас образдарменен, шалқыған бай тіліменен, шалқыған сезімнің тұңғиығыменен бүкіл әлем әдебиетіне қосылған айтулы үлес. Екі үш күннен бері өтіп жатқан осы тойда жиналған адамдардың барлығының тілектерінің айтып жатқан сөздерін түйіннен мен осы ұқтым. Негізі Әбіш ғұлама бұл баяғыда кімді Гете туралы зерттеген кісілер айтады екен. Гетенің данышпандығын қарап отырсақ, Гетеге дейін де өмір сүрген сияқты дейді. Ал сол сияқты анау Махамбетті зерттеген адамдар да айтады. Махамбет, Махамбетке дейін де өмір сүрген сияқты. Дәл сол сияқты Әбіш ағаның бүкіл зерттеулерін оқысақ, оның өлеңдерін оқысақ, ол өлең жазған ол кезінде. Одан кейінгі күллі шығармаларын оқысақ, күллі әлемдік тарихты теріп айтатын ғұламалығын оқысақ, сонда біз Әбіш ғұламаны анау замандарда да өмір сүрген ғұлама сияқты елестетеміз көз алдында. Ал мектепке арнайы автокөлік сыйға тартылды. Қошеметтеріңіз. Естелік суретке түсіп тұрады. Мерекелік шаралар аудан орталығы Шетпе ауылында жалғасты. Орталық алаңда Әбіш ауылы киіз үй қалашығы бой түзеді. 30-ға жуық ағаш үй тігіліп, 3000-ға жуық адам жиналып, көпшілік астам дәм татып, өнерпаздардың концерттік бағдарламасын тамашалады. Мерекелік шара Мұнартау жазба ақындар мүшәйрасы және Әбіш Кекілбаев пен Фариза Оңғарсынованың шығармашылығына арналған сөзбен саздың концертіне ұласты. Сай Оразбай, Саламат Қайыпов, Аптақпарат. Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдық мерейтой аясында ән айтылып күйде ойналды. Абыз жазушының өмірінен сыр шертетін театрландырылған көрініс қойылып, белгілі айтыскер ақыны Меліс Қосымбаев ел алдында өз арнауын орындады. Әріптесі Майгер Машықбаева толықтырады. Маңғыстаудан сөз өтсем ғажайыпты, бекеттей әулиелі белден баста. Айтыскер ақын Меліс Қосымбаевтың Әбіш Кекілбайұлының арнауы зәулім сарайды жаңғыртып, көрерменнің көкейіндегі ойдан дөп шықты. Қазақтың ұлы перзенті, адамзаттық болмыстың жоғары деңгейіне көтерілген бір туар тұлғаның болмысын ашқан шумақтары жиналғанның қошеметіне көмілді. Бала Әбіш жатыр, аяғынан суық өткен, түсінде Құдай аян берді. Ол аян бұйрық іспетті болатын. Тұрам ғой орнына. Сенің орның шалқа бөктің шалпа емес. Алланың аманат бұйрығын алған тубан аяқ бала айтқанды орындады.
уақыттың мінбернен мәңгілік орналды. Султанбек Құдайбергеннің сценарийін Серік Сариев көрерменге әсерлі жеткізді. Жазушы өмірінің жиынтығын сахналау үшін өнерпаздардың іс-қимылы экрандағы Бақытжан Бозабаев жасаған бейне үзіктермен үлестіріліп, Асхат Убайдуллаев ұсынған әуендермен сүйемелденді. Үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев көсемсөз шеберінің тәуелсіздікті сақтау мақсатындағы еңбегін жоғары бағалаған елбасының құттықтауын оқып берді. Тұңғыш президенттің алғыс туралы толғанысын облыс әкімі Серікбай Тұрмұт та жалғады. Әбекен қай қырға салсам да қиядан көрінді, қай тереңге салсам да бойлап та ойлап та шыға білді. Сірә тереңді терең, кемелді кемел, биікті биік қана әділ бағалай алады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің Маңғыстау өңіріне болған бүгін бұған дейінгі сапарында Әбіш Кекілбайұлының 80 жас мерейтойын кеңінен атап өту байланысты нақты тапсырмалар беріп, зор жауапкершілік жүктеген еді. Залда отырған ел ағалары, замандастары, үзеңгі әріптестерінің Әбіш Кекілбайұлы туралы естелігі мол. Өмірлік серігі Клара Жұмабайқызы кемелділік пен парасатқа толы шығармалардың қалай туындағанына куәгер болған бірден бір жан. Шындықты жазады. Сол болған шаруаны жазады. Особенно мына елінің өзін туған жерін сондай сағынышпен жазады, сондай құрметпен жазады. Мына мысалы, 4-ші класс оқығанда ол геологтармен 2 жыл жұмыс жасады, сұрап алып орысша сөйлейтін адам іздеп таба алмай. Сол кезде соны мына Маңғыстаудың тасын, құмын, тауын бәрін зерттеп, соның қайда не тұрғанын біледі, сол көзімене көреді, мынау тау, мынау ананды жердің несі деп бәрін айтады. Мына шығармасы бар, ұйқыдан оянған ару. Соны осы Маңғыстаудың кенінің көп екенін 70% Менделеевский таблица осы Маңғыстауда бар деп айтады. Екеуміз 91 өмірге келген екенбіз қиын кезде. Мектепке жалаң аяқ барған біздер, мен үлкен спортқа нәтижеге жетіппін, Әбекең елімізге белгілі қазақтың үлкен жазушысы болды. Әбекең үлкен мұрас қалдырып кетті. Оны игеру, ары қарай жалғастыру келешектің ісі. Әбекең біздің қазақ деген топыраққа, соның ішінде Маңғыстау өміріне көп еңбек сіңірген адам. Жалпы тарихты танытуға, біздің тарихымызды елге танытуға, көркем әдебиеттің қандай болатындығын көрсетуге өте көп еңбек сіңірген жазушы. Сондықтан да Әбіш аға біздің жүрегімізді мәңгі сақталып, жалпы қазақ тұрғанда тұратын бір есім болса ол Әбіш Кекілбайұлы. Мерейтой аясында әдебиет және өнер қайраткерлерінің халықаралық конгресі өтті. Шараға әлемнің әр түкпірінен келген әдебиеттану, тіл білімі, тарих, философия, педагогика, психология, әлеуметтану, саясаттану секілді гуманитарлық сала мамандары, мемлекет және қоғам қайраткерлері мен ғалым зерттеушілер қатысты. Жиырмасыншы ғасырдың 60-шы жылдары әдебиетке келіп, жарты ғасырдан астам уақыт бойы қазақ руханиятына, әдебиеті мен мәдениетіне өлшеусіз үлес қосқан Әбіш Кекілбайұлының шығармалары әлемнің көптеген тілдеріне аударылып, талғампаз оқырмандарының құрметіне бөленген. Бүгінде мемлекет және қоғам қайраткерінің 80 жылдық мерейтойы аясында мектептер мен көшелерге заңғар жазушының есімі берілді. Бұл игі істердің бастамасы болмақ. Алматы қаласындағы жақсы бір үлкен көшенің біреуі Әбіш Кекілбайұлының атына берілді. Ол көшенің бойында сурет колледжі бар, арнайы сурет училищесі бар, демалыс үйі бар. Бұл көше шынын айтқанда енді Кекілбайұлының атында сол көшеде мектептер бар. Бұның бәрі де біздің қаланың өміріндегі, бұрын оңтүстік Астананың өміріндегі бір елеулі оқиға деп біз айтар едік. Әбіш аға феномен, ерекше жаратылған жан иесі жиылыс, сол Әбіш ағаның жан жақты ұлы тұлғалық қасиеттерін көбіне көп аша түсті. Тіпті оның осы бүгінгі бір ғана жарты күнде болған пленарлық
отырыста түгел керек десеңіз анықтап ашықтап түбіне жеткізіп айта да алмай отырмыз, өйткені айтылатын сөз көп. Жалпы конгресс аясында бірнеше шара өтті. Пленарлық мәжіліс және 5 секция жұмысы. Абыз жазушы өмірден өтсе де оның артында қалған мол мұрасы еш уақытта өшпек емес. Әйгерім Ашықбаева, Ұлан Әметұлы, Апта ақпарат. Ақтауда 100-ден аса ана құрақ көрпе тігуді меңгерді. Көрпе фест деп аталған шараға әлеуметтік аз қамтылған көпбалалы аналар арнайы шақырылған. Мақсат – әйелдер кәсіпкерлігін дамыту және ұлттық қолөнерді жандандыру. Күні кеше ғана премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев маңғыстаулық шеберлердің төл туындыларымен танысты. Үздіктеріне алғыс хат беріп, бағалы сыйлықтар табыстады. Алдымен қонақтар он саусағынан өнер тамған шеберлердің туындыларымен танысты. Этнодизайнер Ырза Тұрсынзаданың шеберлік сабағынан өткен шеберлер Қазақтың ойы өрнегімен көмкерілген көрпе көпшіктерін көрсетті. Қолөнершілер туындыларын саттыққа шығарып үлгерген. Ұлттық өнерді дәріптеп, одан әрі кәсіп көзіне айналдыруға бел буған маңғыстаулық аналарға Бердібек Машбекұлы сәттілік тіледі. Көрпе көрмесінің негізгі мақсаты қазақ қолөнерін дамытып, заман талабына сай қайта жаңғырту. Шараға қатысқандар әлеуметтік аз қамтылған көпбалалы аналар. Солардың бірі Гүлжамал Тоғызбаева, 6 баланың анасы. 3 күн ішінде құрақ құрап, киім пішуді үйренген ол тігіншілікті кәсібіне айналдырмақшы. Көрпе фестиваліне қатысып, білген түйгенімді осы жерден түйіп, енді болашақта кәсіп ашуға үмітім бар. Енді осы жерден үйренгеніміз бар. Ырза апамыздың үйреткені бар, со қырсырын, қырақ көрпенің қырсырын үйретті, со қырсырын үйренгенде арғарай болашақта жалғастырамыз керек. Шара соңында еңбегі озық деп танылған аналарға 30 тігін машинасымен қаржылай сертификат және алғыс хаттар табысталды. Айман Нұрмағамбет, Сағира Өтепқызы, Ұлан Әметұлы, Апта ақпарат. Каспий теңізі тартылып барады. Ғалымдардың дерегіне сүйенсек, 1977 жылы теңіз деңгейі минус 29 метрге төмендеген кезде Атыраудағы Сарқамыс, Маңғыстау түбегінің солтүстік жағалаулары бірнеше метрге шегініп кеткен. Бұл жағдай тағы қайталанған жағдайда. Ірі кемелер теңіз аумағындағы кен орындарына жағаға жете алмай қалуы мүмкін. Сюжетке назар салайық. Теңізі тартылып барады. Соңғы кезде бұл мәселе көптің уайымына айналды. Алайда бұл табиғи құбылыс дейді өлкетанушы Алғажан Еділхан. Айтуынша көк айдынның жағадан шегініп кетуі 20-30 жылда қайталанып отыратын көрінеді. Ресми деректерде осы пайымды дәлелдеп отыр. Мәселен, 1977 жылы көк айдын минус 29 метрге дейін төмендесе, 1995 жылы минус 25 метрге көтерілген екен. Маңғыстаулықтар бұл құбылысты Маңғыстаудың үш түбегі тыныс алады деп есептейді. Дем алып, кеудеңді керіп, тыныстаған кезде көтеріледі. Яғни жер көтеріледі. Бұл жерде су кейін қайтпайды, болмаса азаймайды. Жер көтеріледі. Бірақ біздің көзімізге жердің көтерілгені байқалмайды. Су кейін қарай қайтып баратқан сияқты болып көрінеді. Ол үйреншікті құбылыс, жергілікті елдің түсіндіруі осындай. Шебір ауылында тұратын айтым деген ақсақал айтатын көрініп, мен мынау түрленменен Долгидің ортасындағы Ешкарал, Ұзынаралдың жастау күнімде балығын ауладым, есейе келе қарақұйрығын ауладым деп айтып отырады екен. Каспий суының күрт азайып, көбеюі оның биоресурсына кері әсерін тигізбей қоймайды дейді экологтар. Айтуларынша тұрақтылық болған дұрыс екен. Азайып көбеюінің
тек қана Каспиге зияны бар, оның айналасына да зияны бар. Мына әсіресе суының азаюы. Су азайған сайын, яғни солтүстіктегі шельф азаят, судың молаюы ондағы биологиялық ресурстардың немесе балықтың көбеюіне әкеледі. Ал егер су азайып, тайыздайтын болса, онда балық та азаяды. Бұл міне айналасында өмір сүріп отырған халықта тиімді-тиімсіз жағы осы. Сондықтан енді Каспий теңізінің тұрақты бір деңгейді ұстап отыруы ол экологиялық жағдай үшін де өте қажетті, немесе айналасында ауаны салқындатып белгілі бір қалыпты ұстап тұрады. Сосын екінші жаңағы балықтардың көбеюіне де үлкен әсер етеді. Сейчас последние несколько лет наблюдаем такую картину, что... Судың азайып көбеюі теңіз экологиясына әсер етеді. Еділ мен жайықтан құятын су көлемінің азаюы да теңіздің тартылуына алып келіп отыр. Каспийдің жағасын ластамай таза ұстауда маңызды факторлардың бірі. Судың тартылуы Каспийдің флорасы мен фаунасына әсер етпей қоймайды. Биоресурстар солтүстік және солтүстік шығыс Каспийде көп шоғырланған. Теңіз тартылса, биоресурстардың азаюына әкеледі. Бұл Каспийдің флорасы мен фаунасы жалпы дүниежүзіндегі балықтардың 100-ден астам түрі Каспийде мекендейді. Оның 80%-ын бекіре тұқымдас балықтар құрайды екен. Негізі судың тартылуы ішіндегі флора мен фаунаға әсер етеді. Су азайған сайын ішінде оттек азаяды. Енді оттексіз ішінде балықтар өмір сүрмейді. Балықтар бар, шаяндар, креветкалар бар. Қазіргі таңда теңіз деңгейі -28.7 метрді құрап отыр. Соңғы 10 жылдықта көгайдының деңгейі 1.5 метрге төмендеген. Зерттеулердің қорытындысы осындай. Жалпы облыста теңіз деңгейін бақылап отыратын 7 гидробекет бар. Өлшеу әдісі де ерекше. Оны мамандар рейкалармен өлшейді екен. Су деңгейінің көтеріліп төмендеуін анықтайтын құрылғы жағаға орнатылған. Гидрометеорологтардың айтуынша арнайы құрал тек теңіз деңгейін ғана емес, сонымен қатар тұздылығы, толқуы жайлы да ақпарат береді. 7 теңіз стационарлық бекеттері тәулік бойы 6 сағат сайын теңіздің деңгейін, тұздылығын, толқуларын және температурасын өлшейді. Біздің мәліметтер бойынша соңғы 15-20 жылдықта судың деңгейі 1,5 метрге төмендеді. Бұл негізінен Каспийдің солтүстік шығыс бөлігінде байқалады. Бұл кейбір факторлердің әсерінен болады. Оның негізгі себептерінің бірі климаттық өзгерістер. Және су балансының сипаттамаларына елеулі әсер ететін антропогендік қызметтер болып табылады. Теңіз деңгейінің төмендеуіне жауын-шашын мөлшерінің тым аз болуы, сондай-ақ жағалау маңында орналасқан кәсіпорындардың суды көп мөлшерде қолдануы да әсер етеді. Сондықтан мамандар көгайдынды аялап қорғауға шақырады. Айман Нұрмағамбет, Саламат Қайыпов, Аптақпарат. Аптақпараттың айтары осымен тәмәм. Келесі эфирде жүздескенше.